Жаңа 3 сағат бұрын суық хабар келген таң атан, таңертең. Анашым, жаның жәннатта болсын. Осылай шықпау шықтым, бірақ ақша керек дегендей барып. Иә, анашым 7 жыл ауырған ракпен. Ана, сізді осы ауру жазылып, Меккеге апарам ба деген ой болған, Дубайға апарам ба деп. Сізді осы 7 жыл ауырған, еңбегі, қиналғаныңызды сізге бір қыдыртайын деген. 7 жыл ауырды анам, қатты ауырды.